Біз табиғаттың өзін қайта түлететін ұрпақпыз. Әрбір ағашты, әрбір бұлақ, жалғыз дәнді де ыждағаттылықпен сақтау, қамқор болу басты міндеттің бірі. Ыбырай Жақай. Шығыстың шырайын ашқан қатонқарағай жайлы сөз қозғай кетсең, табиғаттың әсем көрінісімен тауы, қоршаған орманы көзге елестей кетеді. Бірақ біз бүгін әңгімемізде көзге елестетіп емес, нақты аяқпен басып, қолмен ұстап, көзқарашығын тым ерекше мекеннің көз тоймас ғажап көрінісімен тамашалап барып, сіздермен жақсы әңгіме бөлісіп кеттіңіз. Бұл жолғы сапар барысы мұнарлатқан таулары мен айдын шалғар көлдерін, сарқырамасы мен қоршаған ортасын көрсетпей, қайта сол жаратушының ғажап бір жаратылысы, қатонқарағай орманы мен табиғатының тілсіз жауы, өрттің алдын алу, оны болдырмау, болған жағдайда дереу іс-әрекетке көшіп, табиғат ананың ерекше бір дүниесіне жара салмау мақсатында өткізілетін оқу-жаттығу мен тәжірибе алмасу сәтінің куәгері болмақпыз. Сол мақсатта дәстүрге айналып жатқан оқу-жаттығудың қыр-сырын, маңыздылығын, қажеттілігін, мүмкіндігі мен алдын алу шараларының қаншалықты дайын екендіктерін көзбен көрмекпіз. Сен тұр мен атайын деген сайтасындай сайып тұрған орманшылар мен дереу әрекет ету топтарының жарысып, тілсіз жауды құрықтап, орман патшалығын қорғап қалу сәтін тамашалайтын боламыз. Иә, сонымен халықаралық деңгейдегі шара барысында баға жетпес байлығымызды көз қарашығындай қорғау мақсатында нендей жұмыстар атқарылуда? Бұл шараның қаншалықты маңызы бар деген үкей тесті сұрақтардың жауабын тарқатамыз. Қапсы, равняйс! Туға, құрыл! Бүгін келіп отқан осы қатонқарағай ұлттық паркте өтіп отқан халықаралық деп айтуға да болады. Жаттығуға, өртке қарсы жаттығуға келіп отырмын, қатысып отырмын, көріп отырмын өзімді. Былтырда келгем, бұның өзі өтіп отқанына 6 жыл болды, 3 жылы сол жаңағы жарыс түрінде өтіп отыр. Соған айтайын дегенім, бұл кісі, бұл шараның бәрі өзі керекті, қажетті шара. Болып отқан кезінде мамандар соған қатысып, өздерінің жақсы біліктілігін білдірсек, өртін алдын алып, оны үлкен көлемге жеткізбейтіндей мүмкіндік болады ол азаматтарда. Сондықтан енді өткізіп отқан осы шараның бастамасы басқа жерлерде де болсын деп айтамыз. Облысымыз үлкен, бірақ қалған лесхоздар да бар, оларды да өткізген дұрыс, оларды өткізетін нелері бар, жоспарлары бар. Сондықтан мына бір Жамболат Батталыш бастап отқан әкімдіктер қостап отыр. Бізде мына төрт лесхоздар келіп отыр. Солардың бәрі осы жерге
лесхоздарына басқа айтпақшы, айта кететін осы Ресей құрамынан да ненің қатон қорығының мамандары келіп отыр. Жылда былтырда келген, олар қатысып отыр, өзін нелерін көрсетіп, қызығы болады, бізде де осындай болса екен деген. Сондықтан осындай шараларды өткізген өте дұрыс, қажет, оның пайдасы көп. Елдер ертең бұны біле жатып, өздері де жауапкершілікпен қарайды. Өрттер болған кезде өздері де шығады деген ойдамыз. Сондықтан бұл мәселені негізі орман өрті қазір өзінің маусымы басталып келе жатыр. Сондықтан соған елдерде дұрыс түсінікпен қарап, ертең құдай сақтасын болмай ақ қойсын, бірақ болған кезде өз қолдарынан келгенше көмегін көрсетіп, соған да атсалсын деген өзіміздің де ұсынысымыз, сұранысымыз. 17 мамыр күні дәстүрлі түрлі Катонқарағай ұлттық паркінің аумағында өрт тактикалық жаттығулар жүргізілуде. Бүгінгі күні қатысып отырған 5 орман шаруашылығы, 3 заповедник және Катонқарағай ұлттық паркінің 10 орманшылығының командалары осында қатысып отыр. Жаңа дәстүрлі түрі дегенім жылдағы оқыту жаттығу жұмыстары жүргізіледі. Соңғы 3 жылда біз бұны жарыс ретінде ұйымдастырып отырмыз. Бұл жерде артық нелер қосып отырған жоқпыз. Өзі орман өрті кезінде қандай жұмыстар атқарылады, жаңағы не құрылым өрге қарай мына мотопомпалы мота су сорғыштардың арқасында жоғары қарай суларды шығару, одан ары қарай тез арада өрт өшіру, сонымен қатар жаңағы бірінші медициналық қызмет көрсетуге дейін осы дистанцияда бәрі қойылған. Күнде ол орман өрттерінде жұмыс атқаруда кездесетін жұмыстар осы жерде жас ретінде өтеді. Бір уақытпен қазір кім қысқа уақытта өтіп шығады, сол командалар жеңіп шығады. Енді сонымен қатар бұл жерде мемлекеттік орман иелеушілердің басшылары бәрі осында, аумақтық инспекцияның басшысы осында. Бізде штабта жаңа үлкен жиналыс өтті, былтырғы жылдың қорытындыларымызды жасап, биылғы жылға жаңа жоспарларымызды құрып, жаңа бірлесіп іс қимылдау жоспарларын жаңа бекіттік. Сонымен қатар қандай ұсыныстар, осының бәрі хаттамалық тапсырма болып, ары қарай жұмыстарымызды, ұсыныстарымызды жасап жұмыс істейтін боламыз. Кез келген бастаманың басында орталықтан бақыланатын, арнайы тапсырмалар беріліп, нақты бір істердің шешіліп жататын орны болады. Мұнда да шара барысында тек оқу жаттығу ғана емес, сонымен қатар сол жаттығуға себепкер болатын өрттің алдын алуда қателіктерге бой алдырмау, кемшін тұстарын ыждақаттылықпен шешу, тілсіз жаумен күресудің заманауи үлгілерін пайдалану, жаңалықтармен бөлісе отырып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жұмыла көтеріп, жүкті жеңілдетіп, таңғалықты шаруалар атқару болып табылады. Бүгінде жаттығудан тыс білікті басшылар мен көп жылдық жұмыс тәжірибесі бар өз ісінің білгірлері бас қосқан мына шатырда жан-жақты жұмыс барысы талқылануда. Бұл жерде жаңа ең керегі бізге вертолет болды. Вертолетпен жұмыс істедік. Мына жердегі адамдарды біз мұнда жеткізіп, үстінде ВСФ-ке жазсақ, біз мынаны көпке жібермейтін едік. Мына 7 гектарға кетіп алдық. Соны өзі ұстап алу қиындау болды. Неліктен? Бұл бірден алыс, адамдар жеткізе алмай, су тасымалдау қиын. Сол кезде біз вертолетпен жұмыс істедік. Дәл сол уақытта бізде вертолеттер болмады. Мына Апыл мен жауап сол кез ғой. Полковник Тоқановтың арқасында, настойчивость арқасында 2 вертолет алдық. Военный вертолет берді, Апыл оқуыдан. Сол 2 вертолетті біреуінде кім? Таршук, біреуінде мен. Мен как раз мына жерде верховой кеткенде біз уақытында сбростар жасап тоқтатып алып, оған дейін мына арназдар ұтқанша уже командасымен бүкіл өртті қоршап алдық. Енді тағы бір айта кететін, мына жерде қимыл болды. Мен ВЧС-тен 45 адам таң атап уже келіп қойдым мына жерде. Ол мысалы мен жаңа айтып отырмын, взаимодействие бізде алгоритмде. Мысалы бағана айтып отырмын ғой, біз бір сағат ішінде 100 адам қойсақ, бір күннің ішінде біз 200 адам қойғанбыз. Бізде подготовленный адамдар бар. Сол себептен тоже бізде енді мынау өскеменнен жаңа командалар сөйлетін, біз өзіміз запрос жасаған кезде болсамыз, қажет болса біз айтамыз. Олар да енді бір өрттен шықты да екінші өрттен түсінем. Былтыр жаз енді сондай июнь айы сондай ыстық нелер болды ғой. Соны біз сіздермен талқылағанбыз. Соны біз тоже алгоритмге кіргізіп, өзіміз жоспарымызды қойып отырмыз. Расчетіміз жаңа тамағы бәрі есептелген ғой. Тоже орманшылықтарда бәрінде сонда мен жерге привлекаемый сила шыттан келген кезде бұл жерде әкімшілігінің үлкен көмегі керек болады. Жаңағы бізде кеше ЕЧС 45 адам келсе, олар бүгін размещение, қажетті тамақтандыру, сондай мәселелерді біз итоге
жиналыстар көтергөн сол маселе. Мына кимчиликти эскерүү керек сол жагында тамактануда жагы топливо бар, не бар деген сыяктуу болду. Сиздер бюджетке карастырууларыңыз милет. Жакшы, я бизде честе акча бар болгон, сонун карастырабыз. Бул жерде энди ар бир сельский округдо алсакты жанында биринчи команда лесничество бар. Өрт болсун, төтөнчү жагдай болсун, өзүңүз айтып отурсуз, бәрине көмөктөшүп жүгүрүп келдим. Серик Алпеш жакшы билет, вот директор филиалы жана лесничестволор кишилер менен тыгыз байланышта жумуш иштейт. Бул жерде ауыл өзүбүздүкү, баары эч кандай вопрос жок. Бул жерде осындай сурактар туундайт да, жанагы обеспечение жана ел менен жер, онун көгүлдүр орманы менен мөлдүр көлдөрү, байтак талаасы менен асхак таулары биздин басты байлыгыбыз. Жер, суу, ауа адам баласынын урпагынан урпагына мура болуп келе жаткан мол казына. Абырай Жакаев. Бүгүн мен Катонкарагай аулунда маңайында улуттук парктын жаңгы облус боюнча окут жаттыгуу тактикалык жумуш өзгөрүлүп жатат шара. Биздин жаңы Өрөл филиалы келдик. Биз эки команда келди, Аршаты жаңы Өрөл орманчылыгы. Бизде келген эки өрт сөндүрүү, киши өрт сөндүрүү комплекси дейт. Эки автокөлүк каждыйында ар биринде 5-5 жаңы сарбаздарыбыз менен толук өрт сөндүрүү куралдары менен келип жаңы жаттыгууга катышып, азыркы жарышта биздин командалар катышып жатат. Керемет жакшы өтүп жатыр. Жигиттердин дайындыктары жакшы. Жакшы натыйжалар көрсөтүп жатыр. Энди арасында жаңы минус жерлерибиз да бар. Энди алар эскерилет. Келечекте жаңы өрт боло калган жагдайда, бирок энди өрт болмасын деп ойлойк. Тилек. Саттылык барлык командага. Дайындыгын билмейм, кайра көрөбүз. Дайындыгы нормалдуу деп ойлойм. Нормалдуу болгон керек, негизи осындай иш-чаралар өткөзгөн өтө жакшы деп ойлойм. Жылда энди тырысамыз осындай неге науканга катышууга. Биз да мына келип отурабыз, айлан жакын жер эмес. Сонун өзүндө да түндө жай келдик, сонун өзүндө мен жигиттер туруп дем алганда жок, но бирок дайындык нормалдуу деп ойлойм. Карап көрөбүз энди. Я представитель заповедника Катунский из России, работаю государственным инспектором в области охраны окружающей территории и природы. Пригласили нас на это мероприятие уже не первый раз. Здесь мы отрабатываем тушение пожаров, отрабатываем. Также обмен опытом. Коллеги наши, это очень интересно, как получается. Маршрут сложный. Пробежали мы его примерно за 9 минут 4 секунды. Тяжело, но ничего. Ребята крепкие все, здоровые. Жаттығу барысында қатысушы командалардың тыңғылықты дайындалғаны көрініп тұр. Суды қырғайдау, керекті ыдыстарын толтырып, оны арқалап жүгіру. Лаулаған өртті су бүркеп өшіру. Жолда кедергі келтірген ағашты реттеу. Қиын жағдайда бөрене үстімен жүгіріп өтіп, аяқ астынан шығатын тастақты өзендегі қиындықтарды еңсеру мақсатында еппен қимылдау. Жарақат алған әріптестерге немесе өрт қоршауында қалған азаматтарға медициналық алғашқы жәрдемді дер кезінде көрсету. Барлығы дерлік өрт шыққан жағдайда тыңғылықты дайын болуға келуде. Я расымен де сырт көз сыншыл келебіз, бірақ басымызға қауіп төнген жағдайда кез келген кедергі дайын болу, міне осындай оқу жаттығулардан алған тәжірибе көп көмегін тигізетіні ақиқат. Бұл жаттығу әрине керек. Бұл жерде ең біріншіден взаимодействие болады да, орман шаруашылықтары арасында және национальный парктар арасында. Трудно в учении, легко в бою дейді. Сол үшін бұл барлығы бізде учение ретінде қала берсін. Ал егер де өрт кезінде мына вертолетті қалай міну керек, сонда дұрыс болу керек, мұны алдан мінем, арттан мінем ба, мына жерде мына адамға қалай шинаны накладывать етеді, оны қалай алып кету керек, ол да керек, мына жерде мына мотопомпамен қалай жұмыс істеу керек, ранцпен қалай жұмыс істеу керек, соның барлығы өрт жағдайда соның барлығы керек болады. Осындай ученияларды жігіттердің барлығы соның барлығын түсіне біледі, қолын ұстағаннан кейін ол уже адамға тез қабылданады, сол тез үйренеді. Сол үшін мына учениені өткізетін сол. Осы бүгінгі шара мына жамбыл атаулына Катонкарагай ұлттық табиғи паркінің рахметімізді айтамын. Барлық орман шаруашылықтарын жинап, мына жерде оқу жаттығуға өрт қауіпсіздігіне 24-ке дайындықтарды жұмыстарды істеп жатқанына
қазіргі кезде енді біздің команда келіп сол қатысып осылай тәжірибе алып жатырмыз, алмасып бір-бірімізбен әрқашында көршілес болғаннан кейін біз әрқашында дайын отырмыз өрт қауіпсіздігіне, өрт орманға өрт жібермеуге. Енді бұл оқу жаттығу өте қажет бізге. Өйткені мынау өрттің алдын алу мақсатында және де мына басқалар бір-бірімен қалай құралдармен, өрт құралдармен қалай жұмыс істеуін барлығына өте көмектеседі. Және де бұл енді іс-шараның жиі-жиі өтіп тұрғаны дұрыс өрт маусым кезінде. Өйткені осы өрт енді маусымы қазір міне басталды бізде. Енді биылғы ауа райына байланысты, ауа райы егер сондай ыстық болатын болса, бұл алдыңғы жылдарғы неме дейді болады. Сол себепті өте дұрыс іс-шара жылда өткізіп тұру керек осындай іс-шара. Бүгінгі міне 24-ші жылдың оқу-жаттығу жоспары бойынша ұлттық Катонқарағай ұлттық паркінде өтіп жатқанына куәгер болып жатырмыз. Жақсы деңгейде өтіп жатыр. Өртті айтады ғой, өшіргеннен алдын алған жеңіл деп, со алдын алып тез бақылап, тез өшіріп, тез жетіп, сондай мақсатта дайындық жүріп жатыр. Өте жақсы көріністерді көріп жатырмыз. Осыны енді басқа білмеген, көрмеген жерлердегі кішкентай орманшылықтарда ұйымдастырып, бұны көрсеткен жөн болады. Бүгін не бізде Катонқарағай ауылында халықаралық деңгейдегі оқу-жаттығу шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл жиын жалпы осындай шаралар бізде ауданда жиі өткізіліп тұрады. Не бүгін осындай жоғарғы деңгейде ұйымдастырылған шараға куә болып отырмыз. Бұл шараның нәтижесінде біз өзіміздің жаңағы кемшіліктеріміздің барлығын саралап, қарап, сол бойынша қорытынды жасап, өрт болған жағдайда уже нақты кемшіліктерімізді көріп, соны болдырмаудың жолдарын қарастыратын боламыз. Міне бүгін Катонқарағай жеріндегі өрттің алдын алу мақсатында өтіп жатқан сайыс шара, міне оқу керемет болып жатыр. Міне қаншама табиғат сақшылары өрттің алдын алу мақсатында міне бір-біріне оқу-жаттығулар өткізіп, тәжірибе алмасып жатқан жайы бар. Өрт кезінде кез келген техниканың өзіндік атқарар жұмысы баршылық. Барлық техникалық құралдар қалыс қалмай өздігінше жұмысын жасап жатады. Әсіресе қиын қыстау сәттерде жер техникасы жете алмайтын қиын жерлерде әуеден келетін көмек тікұшақтың орны бөлек. Ең бастысы сол тікұшақтың көмегіне жүгінген жағдайда да ескеретін жағдайлар баршылық. Оның да өзіндік техникалық қауіпсіздіктері бар. Ол жаттығудың да бүгінгі таңда қыр-сыры ақтарылуда. Она предназначена для подвоза воды на пожар, кромки пожара. Вертолет заходит оттуда. Заходит вертолет. Что делаем? Для начала подготовим площадку, чтобы не было уклона. Если есть уклон, подкладываем камни, бревна, чтобы емкость стала ровно. Она круглая, если косогор, она покатится и может задавить людей. Поэтому выровняли площадку, заводим вертолет. Заводим вертолет, подходит емкость, емкость подходит, ждем, не касаемся емкости. Ждем, когда емкость опустится на площадку и тросик коснется земли, чтобы произошло заземление. Если этого не дождаться, а схватиться за емкость, вас ударит током, прижгет. Потому что возникает статическое электричество от вертолета. И надо его заземлить. Если не заземлить, то прижгет руки, и это нарушение техники безопасности. Все, подошел вертолет, коснулось земли, наступили, потом беретесь за емкость. Он контролирует, чтобы вправо, влево по рации передает пилоту, корректирует. Все, емкость стала, подходите. Емкость опущена. Емкость опущена, передает по рации. Все. Когда емкость опустилась, здесь серьга. Карабин серьга на тросу. Он работает не как обычный карабин. Открывается. Обычный карабин вовнутрь открывается. Uh-huh. Этот карабин открывается наружу. Поэтому это всегда запомнить. Потому что когда кто не знает, начинают давить и не могут его открыть. Поэтому он наружу открывается. Открывается.
все открыли, трос отцепили в сторону, откинули, все. Отошли в сторону, дали команду, все. Емкость отцеплена, все, и борт уходит. Так же, когда пустая емкость, не надо забрать ее. Так, то же самое. Подходит борт, опускает трос, вы подходите, надо дождаться, чтобы трос коснулся земли. Потому что также возникает статическая энергия. Трос коснулся, все, подходите, цепляете емкость пустую, и все, и забираете. И набирается емкость очень просто. Здесь горловина. Горловина обычно мотопомпой, да? Закачиваем, да. Здесь закачиваем. Машины вот так-то, смотрите, заворачиваем. Когда полный, заворачиваем и застегиваем на ремень. Вот он, застегивается. Как РДВ-100, примерно то же самое. Здесь два крана. Воду берем с краном. Подошли, набрали. Набрать, да? Емкость на 1000 литров. Воды нам не будет хватать. Если нет возможности вертолетом забрать, емкость на горе оставлять нельзя. Сворачиваем и на табор спускаем. Она 16 килограмм весит, один десантник. Ну, пожарный один спокойно будет поместить. Теперь подход к вертолету. Как осуществляется подход к вертолету? Подход к вертолету осуществляется под углом 45 градусов. Спереди. С передней полусферы. По отношению к пилоту. Подходим. Ни в коем случае нельзя заходить сзади, потому что там хвостовой винт может зацепить. Если в горах мы когда работаем, если горная местность, вертолет внизу, вы находитесь сверху. Ни в коем случае нельзя прямо на вертолет спускаться, потому что винты очень близко к земле, получается, находятся уже не как на равнине, чтобы не задевать, они вас заденут. Поэтому обязательно обходим вертолет и под углом 45 градусов подходим, чтобы вас пилот видел. Обязательно. С той или с той стороны, чтобы пилот вас видел. Подгрузка вертолета осуществляется следующим образом. Открывается дверь. Самый тяжелый груз на середину под несущие винты. Грузим и грузим экипаж. Легкая назад. Понятно, да? При погрузке встаем змейкой, друг за другом передаем вещи. То же самое, когда выносим вещи с вертолета, тоже змейкой встаем, один другому передает и уставляемся. И также, еще один вариант, когда вы выгружаетесь с вертолета, шмутки, вещи свои, вы должны вперед, перед вертолетом, с левой стороны от вертолета выгружать. Потому что, чтобы вас видел пилот, чтобы вы грузились, держите свое таборное имущество. Все, держите имущество, пилот вас увидел, все, дали команду, все, на взлет, и он. В данный момент у нас сегодня проводились тренировки, занятия, тренировки, учения, это все совместно. По готовности к пожароопасности. Также наше Катон-Карагайское отделение, которое базируется в поселке Катон-Карагай, принимало участие в работе этого мероприятия. Наша задача – своевременное обнаружение пожаров и высадка десантников, которые локализовали и обездержали распространение лесного пожара. Это подход до основных. По мере возможности люди делают. У нас 6 человек десантников и один инструктор. Наши занимаемся патрулированием, авиапатрулированием, площади, которые мы обязаны хранить. В нашем распоряжении это Маркокольский из КГУ и ИГУ, потом Катон-Карагайский национальный парк, Баны-Рымский, Курчинский и Зайсайский. Бір күндік жаттығу барысында қатысушы командалардың ептігінде, ерлігінде көзбен көрді. Бірінен бірі асып түспесе кем түсер жоқ. Бұл тек жаттығу. Ең бастысы көз қарашығы тоймас әсем табиғатқа тілсіз жаудың ұшқыны тимесін деп тілейді. Расымен де, мамандар айтқандай, бүгінгі шара тек оқу-жаттығу тәжірибе алмасу мақсатында ғана қалсын. Баға жетпес байлығымызды, табиғат ананың аялы алақанымен екі аяқты пендеге берілген мұндай байлығымыз өз алдымызда көрікті мекен ретінде көлбеңдей берсін деген ниеттеміз. Бүгінгі ерліктің иелері басшылық тарапынан өз марапаттарына ие болуда. Құрметті әріптестер, бүгін енді мынау бүгінгі өрт тактикалық жаттығулар жарысы аяқталды, мәресіне жетті.
әр команда өзінің жақсы дайындығы мен келген екенін көрсетті. Енді әрбір жарыстың өзінің жекімпаздары болады. Уважаемые участники пожара тактичных соревнований, наше сегодняшнее соревнование подошло к концу. Результаты сейчас известны. Сейчас будет церемония награждения. Все команды показали хорошую подготовку, оснащенность техники, хорошую работу. Каждым годом у нас укрепляется материально-техническая база. Все показали, что готовность есть. Но самое главное, наша задача сейчас не допустить пожары. Для этого что? Мы должны заниматься профилактикой. Жасыл Алтай 2024 жылғы халықаралық өрт тактикалық жаттығуына көрермен көзайыма аталымы бойынша Зырян орман шаруашылығы марапатталады. Аристофель Ержан, Авдагер Сарвас. Арнымыздағы ең ардагер сарбазымыз. Сонымен қатар, Катонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі республикалық мемлекеттік мекемесі аумағында өткізілген Жасыл Алтай 2024 халықаралық өрт тактикалық жаттығуында шет елдік команда аталымы бойынша Катунский биосферный заповедник марапатталады. Мадаттама, Катонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі аумағында өткізілген Жасыл Алтай 2024 халықаралық өрт тактикалық жаттығуында үшінші орын иеленген үшін Шыңғыстай орманшылығы марапатталады. Жасыл Алтай 2024 халықаралық өрт тактикалық жаттығуында екінші орын алған Алтай орман шаруашылығын құттықтаймыз. Құрметті әріптестер, құтты болсын. Не жарыстың жаттығу күні басталған бағана аяқталды. Осы жетістеріңізбен осы жылдың өрті аз болып немесе мүлдем болмағанына тілектеспін. Соған өздерінің қол үштерін жетіп, ешқандай өртті жеткізу немесе тарамауға, кең тарамауға жеткізді деген сенімдемін. Халықаралық өрт тактикалық жаттығуына бірінші орын иеленгені үшін Чернова орман шаруашылығы марапатталады.